Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Алик Кезет және де менің қасымда әдеттегідей Нұрай, әрине, Нұрай. Және бүгін біздер, достар, Қайдамыз? демалуға келіп жатырмыз. Әрине, демалыс айының соңғы күндері біз демалысқа келдік, яғни біз Теттис Блюге келдік, Рикстің қасында. Енді қазір менің түрімді көрмейсіңдер. Мына жерде деген адам көп. Бүгін біз демалыс күнге түсіп тұрмыз. Яғни біздер үйленгенімізге 2 жыл болды. Сосын Туған күніміз еще. Еще августтың 6-сында Нұрайдың туған күні өтті, ал 13-інде менікі өтті. Құттықтап жатқандарыңызға үлкен үлкен рахмет. Мына жақта қараңдар, 07 регион. Мына жерде машина 06 регион, қара. Толы мына жақта әр қаладан келген. Біздің Ақтау дамып жатыр. Очередь болуы мүмкін енді, демалыс күн ғой себебі. Ал, достар, мына жер деген главный вход. Яғни осы жерден кіресіңдер қазір. Ар жағында теңіз көрініп тұр. Мына жел күшті екен мына жерде кішкене. Уах, теңіз дейсің ай, керемет болып тұр. Газондар, көк шөптер. Мына жерден кіресіңдер, міне. Ал, короче, біздер ішіне кірдік. Мына жерде адам аз екен, себебі мана күндіз барлығы келіп алған сияқты. Мына жерден қазір тіркелеміз, браслет зат аламыз. И біз мына жерден кірдік, міне. Мына жерден тексеруде өтесіңдер. Адам басына, короче, 1 литр су алып кіресіңдер ау деймін. Бізде 1 литр су бар, короче. Короче, мынау міне картасы. Ішінде де бар қазір карта. Соны көрсететін боламын. Сап салқын екен. Керемет болып тұр. Короче, мынандай браслет алдық. Мынандай жасамай ма, не? А, мынаған істейді екен. Давай. И мына есіктен шығасыңдар, достар, қазір. Ал, я бисмилля, қош келдік. Ал, вау. Ал, Нұрай қоймап еді, очки ін тағып алайық. Иә. Нұрай қоймап еді. Короче, а, міне, мына көк бутик деген мынау емес па? Короче, енді, достар, қараңдар, мынау бізге деген, қараңдар, мына менде екі браслет бар, біреу без очередь кіретін, біреуі қалай? Кәдімгі. Кәдімгі входной да, осы жерге входной деген қалай кетті, кіретін, короче. Енді мына жерден қазір біздер Демалыс бар деп. Ақша аламыз, ақша төлейміз, яғни браслетке ақша құйдырып аламыз и тамақ жейміз. 10 000 теңге құйдырып алайықшы. О, қараңдар, анан қара, анау кәдімгідей не сияқты ғой. Мама, күшті эмоция. Кәдімгідей эмоция береді, достар, анау кәдімгі сөз таба алмай қаласың ғой, анау релакс сияқты ғой. Так, мына колесо обозрение нің артында гардероб бар дейді, раздевалка. Сол жерден қазір орын бар ма, жоқ па, соны біліп аламыз. Күн ыстық, достар, бізде 40 градусқа жетіп қалады ау, себебі жанып тұр кәдімгі күн деген. И мына браслетке 10 000 теңге құйдырып алдық тағы үстіне. Енді мынаумен қазір тамақ зат жей береміз, қарнымыз ашса. О, міне, міне, картаны жақыннан көрсетемін қазір сіздерге. Так, қараңдар, міне, анау мынандай картасы. Короче, біз мынадан шықтық па жаңа? Ей, жоқ, қайсысынан шықтық біз деген? Жоқ, колесо ға жеткен жоқпыз біз. Короче, міне, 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 не тұр ғой, сіздің жер деп тұр, міне. Біз қазір мына жерде тұрмыз. Жүрсек, қазір колесо ға барамыз. Мына жерлерде болып тұр ғой гардероб, міне, или мынау, или осы. Аха, мына жерде, міне, ақша құйдырдық жаңа біз мына 8-ден. Мә, мына жерді қара, мына горка лардың түрі бар мына жерлерде. Қазір көреміз бәріне. Мына жерде жазылып тұр, міне, жаймен паузаға қойып оқып алсаңдар болады, бірақ ағылшынша екен бәрі. Неге қазақша жазылмаған, түсінбедім. Так, мына жақта да адамдар аз сияқты, бірақ әр жерде жүргесін білінбейді. Мына жаққа негізі кешке келу керек екен, күн ыстық. О, күшті, мына жерде әртүрлі заттар салып тастаған. Ал кеттік, біздер қазір раздевалка ға барамыз и потом ары қарай боламыз бәріне. Короче, қараңдар, мынандайға мініп алдық. Зырғана, зырғана, давай, итеріп жүрші мына, бауырым. Ай, иә, иә, тартшы, сәлем жолдап қой маңдайымдағы камераға. Итеріп жібер ғой. О, а! Әлі судың бәрін шашты ғой сізге, абайла, жарыламыз мынаған. Ойбай, ё-моё, достар, кайф қой мынау деген. Нұрайға массаж жасап, аяғыңды бүйтіп қой кішкене, жүрейік. Уху! Керемет та. Мынау жырыла ма, бірдеңе ғой. А. Жақсы екен. О, өзі кетеді мынау. Не да? Айналдырып жібереді де, рахат. Мұз сияқты бірдеңе бар еді ғой, төбесі сарқырама ұқсап ағып тұратын. Иә, қазір келеді. Иә, барамыз. Мына жерді айналып бірінші осыдан бастап жатырық, достар. Дауысы естіліп тұр ма? Осы жерден бастап жатырық. Кішкене ыңғайлы болсын деп. А то қазір сразу аттракционға барсақ, қорқамыз. Салқындап алу үшін. Иә, кішкене еще салқындау болсын. Күнді қара, жанып тұр. О, міне, достар, су. Қараңдар. Ё-моё! Екен, достар. Ал, бастадық, ал. Ана түсу керекпіз ғой. Ана түсе алмай жатырмыз қой. Абайла. Я! А, тартып жатырмыз. Ё-моё. Мә, түсіп қалдық қой. Картошка. Итер, итер. Мына жаққа. Давай. А! Я! А! А! Жүре алмай қалдық, достар. А! Так, енді, достар, біз мынандаймен сырғанайын деп жатырмыз. Қазір мынадан түсетін боламыз. Міне, көрсетіп тұрмын ғой. Ар жақтан қазір Нұрай кетті. А, міне, міне, біреу келе жатыр. Қараңдар, өйстіп түсеміз қазір. У, қазір мына жақтан ракета деген бар екен, то төбесінде. Ол енді мен қорқып тұрмын. Короче, бүйтіп асты атылып кетеді. И екі қолмен тұрасың да, ана оранжевый мен сырғанайсың. Бұ да бір қатты сияқты, қазір көретін боламыз. Бірақ қорқып тұрмын. Мынаны көрейік бірінші, қалай болады екен. Кеттік. Ассалаумағалейкум, О. Али ағамның подписчиктері. Қай жақтан боласың? Жаңаөзен қаласы. Жаңаөзеннен, молодец. Қазір біз ана төбеге бара жатырмыз, жаңа айтқан. Ойбу, шаршатады екен ол бар ғой. Барсаң. Мініп, мініп шаршай бересің, короче. Жаман. Подписчиктер көріп қалып, амандасып жатыр. Рахмет. От души. Давай, Аббас. Кетті алар. Ё-моё. Тағы да екі сальто жасау керек. Қойшы. Простой қайсысы мынаның? А, один. Ну, солай ма? Серьезно ма? Ұстап тұрасың. Алып кетті, ал, досым. Ой. Жынды. Ё-моё, достар, естіле ме, естілмей ме, білмеймін. Бірақ мықты екен, живой көрсеңдер. Мына жерде деген бетің деген кәдімгідей тиеді ғой. Менің барып қамытым жоқ. Қайда? Білмеймін. Қайда шештің сен? Үстіне шештің ғой, төбеге. Шештім ба, не? Мана сол жаққа тастап кеттің ғой бірінші болатын кезде. Мына жақта. Аяқ киіммен жүре беремін деп едім ғой. А, иә? Сол анада қалып қойды ау деймін сол. Мә, ілмедің бе, не, аяқ киіміңді? Ілдім. Одан кейін шыққанда жоқ па? Мә, мынау аяқ киім бар ма, жоқ па, білмейді мынау. Жақсы, қала берсін. Жоғарыдан видін көрдіңдер ғой. Әдемі ма? Мынау Рикс қонақ үй. Қонақ үйдің қасында. Ух, денем шаршап қалды. Анадан бірінші сырғанады, міне, анада бүйтіп рекадан жүресің, міне, ана айналып. Ортада кішкентай аквапарктар, мынау үлкені. Мына колесаға мінеміз қазір, бұйырса. Сосын мынаға мінеміз. Мынаны көрген жоқпын мен, Роблокста көрген шығармын. Анаға мінеміз. Қалған осыларға боламыз. Қорқынышты ма? Нормально болады. Аяқ қолды былай X қылып ұстап аласыз до конца. Олай ма? Иә, до конца осылай. Сосын Дыхание ұстап алыңыз. Аяқ жаман ба, бір бірін бүйтіп? Иә, былай аяқ X қылып ұстап аласыз. Дыхание ұстап алып. Иә, бетіңізге су шашырайды. Қойшы, камераны артқа лақтырып жібермей ме екен? Жоқ, жоқ, лақтырмайды. А, давай көрейік ал. Я, бисмилля рахмани рахим. Тұрам ба ана жерге? Иә, тұрасыз. Я, бисмилля, достар, ал. Нормально. Кеттік ал. Five, four, three, two, one. Ё-моё. Болмайды екен, достар. Мынаған болайын деп тұрмын. Лифт па мынаның аты? Короче, осы лифтке қалай түседі екен, соны көрейін деп тұрмын да. Иә, басымызға құлап түспесін. Короче, жылдамдығын көреміз қазір. Қорқынышты ма, қорқынышты емес пе? Жаңадан кейін жаман қорқып қалдым мен. Бүйректерім тартылып. Ал, қазір бастады, әне. Ай, о, қатты қорқынышты емес қой. А, жай түседі, айтсам ғой, жай түседі. Иә. Ойбай, еще тағы. Тағы да екі рет қой. Қараңдар, қазір осыған О, боламыз. еще айналдырады А, ма? айналдырады екен. А, Айналдырып алып кетеді екен да. иә. Тағы түсіреді. И сосын мынаған боламыз, әне, сосын анаған да болуға болады екен, аналар айналдырады. У, мынаны қара. Басың айналып кетеді ме анадан? Анан қара, анау вообще айналдырады сияқты. Вообще болмай ақ қойған. Иә, қазір мынаны көреміз, ал келе жатыр әне екі рет. О, күшті де. Ұстап қалды ма тағы? Тағы кетті ма, не? Үш рет бола ма, не білемін. Қазір ана дракон сияқты бірдеңе тұр екен, соған болу керек. Ұшады екен, әне, әне, ар жақтан болып жатыр. Қараңдар, қазір көтеріледі мына жерден. Қара, қара, келе жатыр, келе жатыр. Жылдамдықпен келеді қазір. Әне, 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 ё-моё, қара. Страшно да? Су шашады ар жақтан. Қазір көреміз, достар. Мынау болды ау деймін. Жоқ, тағы көтереді екен. Мына жүректен айта ма? Көп істейді екен да? Болмай ақ қоямыз анаған. Ұзақ екен, достар, мен бір рет істеп тоқтататын шығар деп едім. Мынау болуға болатын еді, бірақ қызық емес сияқты, иә. Одан да анаған барайықшы, аналар жын сияқты деген. Кеттік ал. Давай. Оп! Опа! О! Ё-моё! Жынды да? А, міндің! Болмайды! Ё-ма. Ух. Короче, достар, Нұрай болайын деп тұр мына жерде. Әне. Қорқынышты, абайла, қатты ұста. Арқаң тигізіп отыр, арқаңды. Басыңды да. Басың тигізіп отыр. А, страшно анау бар ғой. Ух. Нұрай, қазір көреміз, мына жерден шығады екен. Қара, қазір ускорение береді ғой мына жерден. Мына қара. Йой! Қара, қазір анаған мінеді. Ана қара, ё-моё. Мынаған болсаңдар қиын. Келе жатыр әне. Күшті ма? Жынды, достар, да, видеода көрдіңдер ғой өздерің. Короче, міне, мына жерде детскийлер, мынаның бәрі. Иә, мен Иә, аяғым мынау тапочкам аяғын тапты. тапочкасын тапты. Жаңа менікін киіп жүреді, менің өзім аяғым күйіп, ана аттракциондарға зорға әрең дегенде барып едім. Енді міне Тауып алып. Үстіне тастап кеткен екен, достар, айтып едім. Екеуі түсіп қалу мүмкін емес бұл. Төбесін қарап қойды, сосын өзің зырғана деп едім, келіп болмады. Сосын жүр, мынаның үстіне тамақ жейміз. Мына жерде ана тұрыстарын қара балдардың. Е, мына жерде мамалар жатады, мына жақта балдар ойнайды, бірақ қадағалап отыру керек. Балдар қызығып әр затқа бір кетіп қалады. Иә, жүгіріп келе жатыр ғой ішінде, опасный. Мына жерде қазір тамақ жейміз. Сосын мына браслетке, мына, мына, мына бірінші кіретін браслетке 10 000 теңге құйдырып алдық. Өздерің қалағанша құйдырып аласыңдар. Короче, міне меню да, тез тағамдар, гамбургер. Мә, мына бағалары. Осыдан алу керек. Короче, мына жерден қазір заказ береміз. Шөлдедік, бірінші шөлдедік. Иә, қымбат болады ғой енді осындай жерлер. Ал, достар, біздер мынандай тамақ алдық, қараңдар. Мына коланы өзім ішейін деп отырмын. Жаман, білмеймін, асқазанымды көтеріп жіберді ма, жүрегімді айнытып жіберді ма жаңа аттракцион. Мынандай хот-дог алдық, фри алдық, екі простой су алдық. Кетчуп, кетчуптар бар екен соусқа. И осының барлығы 6400 теңге болды. Тұра ма сіздерге бағасы? Стоит па, стоит емес па? Бірақ хот-догтары үлкен екен да. Ал ас болсын бізге. Мына колесо обозрениеге боламыз қазір. Телефонмен кіретін болдық. GoPro-ның зарядкасы отырып қалды. Енді осы телефонмен түсіреміз қалғандарын. Қараңдар, достар, мынау ең биігі. Міне, ең биігінде тұр, дәл биігінде. Адамдарды қараңдар, кіп кішкентай болып қалды ғой. Ё-моё, ана жолмен келесіңдер. Әне, ана жол теп тегіс жол. Ақтау ар жақта қалды, достар, көрдіңдер ма? Бұлдырап тұр ғой төне, сол Ақтау. Короче, мына жақтар Ақтаудан бір где-то бір 30-40 километр ма, сондай бар ау, 25 па, қателеспесем, білмеймін, сондай бір жақын енді. Ақтау әне көрініп тұр ғой көзге. Просто бір жолмен келесіңдер. Достар, біздер қазір мынандай жерге келдік, детский. Қараңдар, бір ойын сияқты машинаға. Нұрай мінем, мінем деді. Қазір осыған болғызып отырғызамыз қазір Нұрай. Ал біздер отырдық, қараңдар. О, жігіттерді қара! Давай, жүргіз. Өзі жүре бере ма? Болды. Қатты жүрмей Мына ма? Мына балалар қанбаған ғой әлі. Соны әкеліп жүрмін соны. Давай, көріп ал. Қараңдар, міне. А, красавчик. Ал қалай? Әлі алып келетін екен. Кішкентай кішкентай балдарды мына жерге отырғызып қоясың, міне, өзі отырады айдап, жүргізіп. А біздер неге дүкейдей болып? Мына қара, машинаға ит жатыр, еу, көчек. Мә, біз балалығымыз қанбаған. Ал позор, мына светофорды қара. Мә, дым көрмегенсің ғой дейсің ғой да. Достар, қараңдаршы, керемет та графика. Иә, мынау деген күшті, қарашы, кәдімгі бір ауылда жүрген сияқтысың, андай бір ойын ойнап жатқан сияқты. Міне, или бар ғой, ана козаларды қара. Коза деп орысша сөйлеп кеткен қалай кетті? Ана сиыр, сиырдың орысшасын не деді? Корова, корова, корова. Сүті толып тұр екен. Достар, лайктарыңды басыңдар. Қараңдар, мына жерде тыква, асқабақтар. Мына жерде тыква. Мынау не, почтальон ба, бірдеңе ғой, почта келіп тұр или армия қылып кететін ба? Қараңдар, мына жерде де машина. Мынау первый ұстап келе жатыр, иә, көтере алмай келе жатыр екеуміз алмамыз. Дірілдеп кетті ғой мына машина. Мына қараңдар. Вау, не деген керемет да, күшті емес па? Достар, лайктарын міндетті түрде басыңдар осындай влог. Мә, анау кәдімгі газ басып кетті, қиналып кетір. Ой, ой, жүр, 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 түсіп қалайық құрсын. Ей, е, мыналар сүзсін деп отыр ма, не істеп отыр? Е, че там, е, ой, ойла. А, ар жақта әже отыр. Е, ана қара, мысық ұстап алған қолына. Ей, ей, мынау қайтеді? Мына жерде деревня кәдімгі да, кәдімгі. Мынаны қара, бір мультфильмнің бірдеңесі ғой деймін мынау, біз білмей тұрық просто. Қараңдар, мына әжені қараңдар. Түнде оянып кетсе да мынау ша. Уа. А, Гренни ғой, иә, сол сияқты ма? Мына жерден қазір түсеміз. Міне, мына балдарыңызды әкелсеңіздер болады смело. Иә, өте керемет екен. Иә, бісміллә. Мына балалығымыз қандай, от души. Атың кім? Думан. Думан, молодец, красавчик. Жұмысың алға баса берсін. Осы жерде жұмыс жасайсыңдар ма? Давай, давай. Мына жерде де, міне, карусельдер бар. Анау вообще басты айналдыра ма, бірдеңе ғой, айқайлап жатыр. Жоқ, жоқ, балдардікі екен. Қараңдар, керемет те. Нұрайдың әлі балалығы басылған жоқ, бара жатыр ар жаққа, карусельге боламын дейді енді. Жаңа жігіттер танып жатыр, рахмет от души, әйтеуір бізді болғызып жіберді. Біздің бала оған әлі кішкентай, сол үшін өзіміз болдық. Короче, мынаған болам дейді ғой енді Нұрай. Мені мінгізбесе жақсы енді, дүкейтіп үп үлкен денеммен. Мынау керемет. Уже кеш батып бара жатыр, сағат 8 болып қалды. Рахат, әлі күн батқан жоқ. Қараңдар, 8 болып қалды, бірақ күн батқан жоқ. 9:30, 9-дарда батады біздерге. Мына карусельге боламын дейді. Қазір мен болмайтын сияқтымын, құрсыншы. Трос үзіліп кетіп, жамбаспен түсермін. Одан да ана Нұрайдың өзін жіберемін қазір. Ал, басталайын деп жатыр. Нұрайдың отысын қарады. Бір баланың мамасы ғой мынау отыр. Бір өзі отырады. Ұйқысы келіп шаршаған қасқа. Отсын. Бала ғой, әлі бала бұл деген. Отсын. Бала десе бала. Давай. Давай. Мынау 3 минут болады екен, короче. 3 минут өйстіп айналады. Нұрай болса болды бізге. Маған қызық емес негізі. О, күшті. Күшті ма? Мына жігіт қарсы алды. Қарап тұрасың ба, не, сөйтіп ананы? А, есімің кім сенің? Атабек. А, не? Атабек. Атабек, ой, красавчик. Әйтеуір таныдың ғой да мені бірден, сразу келгеннен. О, мұны танып тұрған сен біле берші. Алик Кезет. Қалай, ассалаумағалейкум, қайда? Алик, салам. Молодец, бала. Алик Кезет ұқсап, шашын бүйтіп қой. Өйстіп қойып жүр да? Молодец, красавчик. Смело лайк деші. Смело лайк. Лайк. Па, не лайк. Қалай, мына жер жұмыс қалай, ұнап отыр ма? Жақсы да, тыныш. Сенің каналың менде бар ғой. Бар ма каналым? Молодец. Красавчик. Жалпы, достар, мына жақта қалада жоқ шөптердің түрі бар екен. Ауасы жақсы, үлкен адамдарды әкеліп, мына жерге отырғызып қойып, демалдыруға болады екен кәдімгі бар ғой. Еще үлкен адамдарға да арналған күшті күшті аттракциондар, ана су жүзетін жерлер де бар екен күшті. Андай көл сияқты ағып жатады. Жаңағы видеоның ең басындағы бар ғой, солар үлкен адамдарға жақсы екен. Еще мына шөптердің арасында ана жақта фонтандар бар, сулар бар, солардың қастарында отырса, сап салқын екен. И сосын тоны колеса бар ғой, жаңа мінгеніміз, обозрение. И вот соған да болады екен. Так, мына жерде басында ең бірінші келгенде басымыз айналды. Ештеңені білмейміз, потеря болдық. Мынаны бір айналып шықтық та, дым таба алмадық мына жерлерді. Вообще, одан кейін 1 литр су әкеліп едік қой, сол кезде шөлдеп ішіп тастадық қой, күн ыссы болғасын ба. Енді әр жерде карта бар осындай, уже үйреніп алдық. Мынадан былай круг жасайсың екен, круг жасағанда екі жағында бәрі зат бар екен ғой, короче. Қазір мына картада сен мына жердесің деген белгі болу керек. Қазір мен қай жерде қарап тұрмын? Сендер көрдіңдер ма? Мен че-то байқамай тұрмын, байқамай тұрмын. Короче, вы здесь деген жер болу керек. Мен примерно тек колесаға қарама қарсы тұрмын ғой. Мен мына жақтарда тұр екенмін, достар, походу. Міне, осы жерлерде тұрмын. А, міне, мына жерде самолетик бар. И міне, а, міне, міне, міне. Мен мына жерде болғанмын. Міне, достар, айырып тапты, таптым, таптым. Міне, мынаның қасы, міне, мынау екен. Мына жерде сандар жаттап аласыңдар, керек заттарыңды да. Жаңа Нұрайдың болғаны, міне, 15-ші тұр екен. Мына жерде аквапарктар, мынаның бәрі керемет суреттелген екен дәл. А, өте керемет мынау бар ғой, сұмдық қой аквапарктер деген. Бір сөзбен айту, жеткізу мүмкін емес. Так, енді біздер қазір қараңдар. Нұрай қайда бара жатыр жаңа? Нұрай деген, короче, на горкаге болам деді ғой, қызылға. Сосын анаған болам, мен болмаймын, құрсын. Болып көрген жоқпын, бірақ соткамен кіргізбейтін шығар. А, не, Нұрай көтерілді, қазір түсіреміз, достар. Мына жер көк шөптер, қараңдаршы. Әп әдемі болып тұр. Үлкен адамдар әне демалып отыр. Өздерімен өздері. Так, Нұрай. Бара, бара бер. Жерде андай да бар екен, әне айналдырады анау қазір. Ана қара, адамдар айналып жатыр. Оған да болатын шығар Нұрай қазір. Көрсін енді мына жерден қазір. Қарап тұрамыз біздер. Торда қамалып тұрған жануарлар ұқсап. Қазір қараймыз. А, анау да страшный екен, ана қара. Айналып жатыр ғой. Е, болдым, шаршадым. Мана аттракциондардың бәріне болдым да. Аттракцион емес, аквапарктардың. Жаман шаршатып тастады. Мынаған просто сотка алып кіре алмайсың да, жаңа камера болса, кіруге болатын еді. Мен сіздерге көрсеткім келіп тұр да, негізі қалай болады екен деп. Енді қазір Нұрайды көреміз. Әне Нұрай төбеде, төртінші отыр екен. О! А, айқайлап отыр ғой. Қорқынышты емес деп жатыр еді мана. Қазір, қазір, ана қара. А, жоқ, алдындағысы екен ғой айқайлап отқан. Бәсе, Нұрай қорқынышты емес, мен болғанмын Алматыда бірдеңе деді. Жоқ, аузын ашып отыр, бұ да айқайлап отыр. Ана қара, ана қара, ана қара, түрді қара. О, келеді, мына жерден келеді қазір. Қараңдар. Келеді қазір Нұрай мына жерден. А, келді. Күшті да? Бізге жібере салшы. Қалай? Давай, давай. Маған деген мына көк шөптер ұнап жатыр. Давай, о, фандар ғой. Мыналар жаңағындайға болып жатыр. Лифт деп атала ма осы? Кетіп бара жатыр. Қазір түседі мыналар. Не деген биікке көтеріледі, а? Опа! Бірақ жай түседі екен, жай ұстап қала ма бірдеңе. Аңғара? Ал, Нұрай ханым, қалай болды анау? Жақсы болды ма? Жақсы, иә. Мыналар жаңағы ғой біздікіндей, қараңдар. Қазір әлі көтерілген жоқ та. Қара, қазір анау деген скоростьпен келеді ғой, кәдімгі жылдамдықпен. Мә, мына жақта машина айдайтын жер бар екен. Қазір барам. Қараңдар қазір, мынаны қараңдаршы қазір. Страшно көтеріледі ғой. Ё-моё, көрдіңдер ма? Жаңа видеода дұрыс түсті ма, түспеді ма білмеймін, достар, қараңдар. Мынаны қара. Йо! Міне, достар, атмосферасы бөлек қой. Ақтау шетел ғой, достар, шетел. Келіңдер, қыдырыңдар. Бұйырса, келіңдер мына жерге. Өкінбейсіңдер ғой, ұнап жатыр маған. Короче, Нұрайды алып келдім тағы да. Мына жерге соғысамыз қазір. Қалай, сәлем жолдап қойыңдар ютубқа. Алик Кизетке. Қай қаладансыңдар? О, өзіміз екен ғой, красавчик. Қараңдар, достар, ал, Нұрай, бері кел. Бері кел, Нұрай. Бері кел, қайда кеттің? Соқ. На. Асықпа, ары қарай, ары қарай. Достар, жаңа машинаға болдық. Телефонда түсіруге болмайды екен, телефонмен түсіріп отыр едім ғой. Болмайды деді. Бірақ күшті, қызық, соғыстық, әдемі. Бірінші рет болып жатырмын ғой бұндай заттарға. И сосын Көзін ашып жатыр, ғой деп. Иә, менің көзімді ашып жатыр. Ауылдан шыққан баламын ғой мен деген негізі. Сосын GoPro болса өте керемет болады екен, достар. Жаңағыдай басың іліп аламын ғой мен. Ешқай жерде кедергі жоқ GoPro-мен. Солай жүресіңдер, рахат. Енді қазір жүрек жалғайық. Жүрек жалғау үшін келдім мен негізі ғой мына жақта. Көп интерес қуған жоқпын. Тамақ жейік. Қойшы, ресторан дейді ғой. Бұл қымбат шығар. Ақша құю керек ол үшін. Короче, біз, достар, жаңа 10 мың теңге құйдық қой мына браслетке. И енді 6 мың бірдеңесіне жаңа тамақ жедік. Енді тек сусын сондай ішейін деп бара жатырмыз. Бір счетта бір 3 мың бірдеңе теңге қалған шығар. Күшті екен мына кешкі атмосферасы, вообще бөлек екен кешке қарай. Жаңа ыссы еді да, енді қара, сап салқын, кәм бір шетелде жүргендей ауалар. Келгенде кәм понятиям жоқ. Сондай болды. Иә, мыналарға су құятын екен. Көріп отырсаңдар. Бір біртүрлі что-то не то болып тұр. Мыналар әдемі болып тұр. Жоқ, мыналар әдемі, анау аналар құрғақ сияқты, басқа су сұрап тұрған сияқты, или өзінің өсімдігі сондай ма екен өсетін. Мынандай жерге келдік. Мультяшный жер. Саяхаттаймыз, достар, қараңдар. Вау! Ойбай, мынаның іші қозғалып қара. Ё-моё, мультфильм ғой мынаның іші деген. Мультфильм ғой мынаның іші деген. Керемет те, қозғалады бірдеңелер, прикинь. Йо! Қараңдар. Өте керемет екен, мынаны қара. Тастары бар. Тастар екен, бая заманауи заттар ғой, мынаны қара. Топырақ үлгісі дейді. Йо! Ар жақ очередь екен ғой да. Телефондарға қажеттілік жоқ дейді. Түсірілмей ма? Тамаққа бәріне түсірілмейді екен. Ары қарай кіре алмаймыз, түсіре алмаймыз, достар. Қараңдар, ар жағың бәрі мынандай бірдеңелер бар сияқты. Иә, енді басталайын деп жатыр біздер. Мына жердің өзіне таңғалып жатырық қой. Ал, достар, басталды. Тып тыныш көрейік енді. Вау. Басқа біреу ма? А. Мә. Иә. Күшті екен. Достар, біздер барлығын бітірген сияқтымыз. Сіздерге керектілерін көрсеттік. Мына жақта жаймен саяхаттап жүруге болады, ұзыннан жол. Мына жақта да сондай. Мына уже свет жанып бастаған. Че? Күшті демалыс болды. Иә, өте өте керемет демалыс болды. Мына жерде закат, міне, мынау Стоит екен. Каспий. Жалпы. Жалпы, иә, кіруі барлығы тек 13 мың теңге. Сосын жаңа екінші браслет қайда? Нұрайға тағып тастағансың ғой. Мына екінші браслетті вообще алудың қажеті жоқ екен Иә, негізі. былай Очередь очередь болмаса, жоқ. бірінші қарап алу керек та, очередь бар ма, жоқ па. Бар болса, алуға болады. Бірақ құрғақ аттракциондар да тек. Тек андай горка, морка Былай сондайларға өте болмайды. жақсы екен. Ал былай судағы аквапарктерге болмайды. Короче, қараңдаршы, керемет закат болып тұр. Енді осымен біз видеомызды аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар. Иә, қош сау болыңыздар. Просто тамақтар сәл пәл қымбаттау. Жаңа көрдіңдер менюді. Хот-дог 1800 теңге. Енді өздерің қараңдар Онша енді. емес еще. Иә, Хот-дог. мынаған ұнамады, маған жалпы ұнады, сосискілері барлығы нормально сияқты, білмеймін. Мына хот-догын бәрін өзім жедім. Короче, Нұрай үйге барып дұрыс тамақ жейін деп жүр, или қазір жолда мені KFC, анау мынауға апаруы мүмкін. Иә, достар, осымен видео аяқталды. Давайте, аман сау болыңдар. Өте. Давайте, біз түрімізді көрсеткіміз келіп тұр, мына жақ қарайып кеттік, күйіп кеттік. Давай, бүйтіп тұрайық та. Опа, давай.